Шығыс Қазақстан жұртшылығы да Құрбан айт мерекесін қарсы алды. Ұлық күнде бір шаңырақ астына аймақта мекен еткен барша ұлт пен ұлыс жиналды. Айтулы күнде өңірде түрлі іс-шаралар ұйымдастырылып, екі ғасырлық тарихы бар Риддер қаласында тұңғыш рет мешіт ашылды. Мешітке жиналған халықтың санында есеп жоқ. Жиналған жамағат иық тіресе айт намазын оқыды. Облыс әкімі қалың көпшілікті ұлық мерекемен құттықтады. Айтулы күнде құлшылық үйі барша ұлт пен ұлыстың басын біріктірді. Дініне, тіліне, діліне бөлінбеген шығыс қазақстандықтар Құрбан айт мерекесін халықтық тойға айналдырды. Осындай бір-бірін шын мәнінде тойға айландырып, қуанышқа, берекеге елдің ұлттың басын қойыстыратын, ұйытатын мерекеге айналу керек. Иншалла бұл бізде осы шығыста осы болып жатыр деп өзіміз есептейміз. Бұл жалпы біздің діни басқарманың еліміздің алға қойған мақсаты ол орындалып жатыр. Мұсылман қауымы үшін ардақты күнде түрлі спорттық шаралар ұйымдастырылды. Көпшілік кір тасын көтерумен күрестен бақтарын сынады. Қазақтың ұлттық ойыны асық ату мерекенің шырайын келтірді. Мән мағынасы терең, ұлық күнді тойлауға өңірдің этномәдени бірлестігі өкілдері де атсалысты. Қазақстанда мекен еткен қай діннің болмасын мерекесін құрмет тұтамыз. Барлығымыз бір шаңырақ астында бірігіп, бір дастарханнан дәм татамыз. Тамаша емес пе? Ізгілік пен қамқорлықтың негізі Құрбан айтта қаланады. Жиналған жамағатқа арнайы дастархан жайылды. Алтын құрсақты аналарға құрмет көрсетілді. Барлық жақсылықты көріп жатырмыз. Енді дұғанан болсын, ұлығы жақсылық болсын, заман тыныш болсын. Құрбан айт мерекесінде екі ғасырлық тарихы бар Риддер қаласында жаңа мешіттің ашылуымен ерекшелене түсті. Мінәжат дүйінің жалпы аумағы 1100 шаршы метр. Мұнда 500 адам бір мезетте құлшылық ете алады. Зәуре Елдарқызы, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстаннан.